Сәлем алтыным, мен сені YouTube каналымда көргеніме өте қатты қуаныштымын. Алдағы уақытта пайдалы құнды ақпараттармен көптеп бөлісіп отыратын боламын. Олай болса дәл қазір YouTube каналыма жазылып алуды ұмытпа. Жалпы өзім қазақ қыздарының бай бақытты миллионер болуына ат салысып жүрген жандардың бірімін. Енді біздің бүгінгі тақырып армандардың орындалуына не кедергі? Негізі дәл қазіргі таңда адамдардың барлығы арман мақсаттарының орындалмауын айналып кеп ақшаға тіреп қояды да. Мен арман мақсаттарыма қалай қол жеткіземін? Егер менің ақшамның барлығы қарыз бен кредитке кетіп жатса, әрине мен алғым-ақ келеді, бірақ тапқан табысым өзіме бұйырмайды. Немесе мен өте білімдімін, менің дипломым бар, бірақтан мен зарплата өте кішкентай, ақша өте аз табамын. Немесе мен арман мақсаттарыма қол жеткізгім-ақ келеді, ақша келіп тұрады да, дәл сол сәтте бір проблема пайда болады, ақшам сол жаққа кетіп қалады. Енді бүкіл адамның айтатыны сол ақша. Бірақ мен ақшасыз-ақ армандарды орындауға болатынын дәлелдегім келеді. Мен дәлелмін да. Осы жерде мен өзімнің өмірім жайлы 1 минуттық ақпарат айтып кетейін. Мен мысалы 12 жасында жетім қалған қызбын. Әкем де шешем де 12 жасында қайтыс болып кетті. Жетім қыз қандай болып өседі? Әрине, қоғамға өкпереніші бар, қорқақ, өзіне сенімсіз болып өседі. Менде осындай бір ішкі негативный эмоциялар болды. Одан бөлек мен грантқа оқуға түсе алмадым. Официант болып жүрдім, няня болып жүрдім. Менде деген енді өкпем қара қазандай болды ғой, туысқа, бауырға, мемлекетке, неге маған грант бермеді деп грантқа да түсе алмадым. Солай жүрген кезімде мен 10 миллион теңге кредитке кіріп кеттім. Енді ойланып қараңызшы. Менде не үміт армандардың орындалуына, менің не тіреуім жоқ, не танысым жоқ, не әке шешем жоқ. Өзім болса 10 миллион қарызға кірген адаммын. Сол кезінде менің өміріме психология келді. Енді мен психологияны өзім ағылшын тілін білгендіктен бірден Америкадан оқып бастадым. Ол тета-хилинг методы. Осы тета-хилинг методы арқылы мен көптеген проработкалар жасап, өзімнің страхтарымды жеңдім, өзімнің түп санамен жұмыс жасадым және де арман мақсаттарыма қол жеткіздім. Яғни алтыным, мен сізге армандардың орындалуына ақшаның мүлде қатысы жоқ екенін көрсеткім келеді. Мен осыншама миымдағы мусор, каша, таракандармен осындай керемет жетістікке жетіп отырмын. 20 елде саяхаттадым, 10 миллион теңге қарызымнан құтылдым, сәтті тұрмысқа шықтым, бірнеше шет тілді меңгердім. Дәл қазіргі таңда өзімнің арманымдағы Дубай қаласында дәл теңіздің жағасында өмір сүріп жатырмын. Енді қараңыз, ақша ол тең энергия. Ақша ол ішкі көңіл күй, состояние, эмоция. Ақша ол қоршаған ортамен қарым-қатынас. Ақшаны ешқашанда сіз зат деп ойламаңыз. В основном ол энергия. Енді ақшаның сіздің өміріңізге келуіне бірнеше жолдары бар. Алысқа кетпей-ақ қояйын, ең оңай жолын көз алдымыздағы бір методты айтайын. Ол біздің ата тегіміз, роды. Яғни ата текті толыққанды қабылдау арқылы, оларға шүкіршілік білдіру арқылы біз өмірімізге ақшаның потогын аша алады екенбіз. Атап айтсақ, егер сіздің әкеңізге деген титтей өкпереніш болса, сізге ақша келуі оңай емес. Ақшаның потогы сізге жабылды деген сөз. Әкеңізді қабылдамасаңыз, сіз тұрмысқа шықсаңыз, бақытты отбасын құра алмайсыз. Яғни сізде всегда бір жұбайыңызға келгенде бір проблема болады. Тіпті жұбайыңызбен тікелей проблема болмаса, оның туыстарымен, оның жұмысымен деген сияқты. Үшінші, сіз анаңызды толыққанды қабылдамасаңыз, сіз қоршаған ортамен жақсы қарым-қатынас орната алмайсыз. Ол біздің отбасымыздан бастап, достарымыз, жұмыстастарымыз деп ары қарай кете береді. Одан кейінгі анаңызды қабылдамасаңыз, сіздің өзіңізге деген самооценкаңыз төмен болады. Ал самооценкасы төмен деген адам энергетикасы жоқ, өзіне деген махаббаты жоқ деген сөз. Егер
Сізде самооценка жоғары болса, сіз ешқашан автобуспен жүрмейсіз, сіз ешқашан қарыз кредитке батпайсыз, сіз ешқашан базардан киінбейсіз, сіз ешқашан квартирант болып әр жерде квартирада тұрып жүрмейсіз, сіз ұнамайтын жұмыста жасамайсыз. Өзіне самооценкасы жоғары адам әрқашан высший, топ өмірде өмір сүреді. Осы 4 нәрсе сіздің өміріңізде болса, сізде не пайда болады? Сізде гармония пайда болады. Өзіңізбен сіз гармонияда өмір сүресіз. Яғни, ата-ананы қабылдау арқылы біз осы 5 нәрсеге қол жеткізе алады екенбіз. Осы жерде сұрақ туындауы мүмкін, біз оны қалай қабылдаймыз, сонда бұл техниканы қалай жасаймыз? Енді әр адамның өмірі әртүрлі. Біреулер бар, әкесін ешқашан көрмеген. Біреулер бар, жетімдер үйінде өскен. Енді біреулер айтуы мүмкін, қалай? Менің әкем, менің анамды 2 қабат кезінде тастап кеткен. Мен әкемді ешқашан көрмегенмін. Мен жетімдер үйінде өскенмін. Немесе менің анам мені туа салып бір адамдарға өткізіп кеткен. Мен анамды да әкемді де ешқашан көрмегенмін деп айтуы мүмкін. Ондай адамдар, сіз қоршаған ортадан әке шеше жайлы, әке шеше деген қарым-қатынас жайлы не естідіңіз, немесе кинодан не көріп алдыңыз, сол бойынша әке шешеңізді елестетіп хат жазасыз. Оны қазір алдағы уақытта айтамын. Немесе екінші біреулер айтуы мүмкін, қалай? Менің әкем кішкентайымыздан мен ес білгей концерт көрсетумен болды. Ішетіні арақ, жасайтыны айғай-шу, вообще балалық шақты маған бермеді, сыйламады. Тек қана менің көргенім қорқыныш әкеден. Немесе менің әкем қылмыскер, ол түрмеде отырған адам, ол адам өлтірген адам. Мен сізге айтып кетейін. Әке шешеңіз кім болса да, қандай адам болса да, сізді тастап кетсе де, сізге бір қатыгездік танытса да, сіз қабылдау керексіз. Ата текті қабылдау өте маңызды. Егер сізде мұндай өкпе-реніш болмаса, бірақ дегенмен сізде титтей әттеген-ай, менің әке шешем осы мамандықты таңдап бермегенде қазір мен осы ұнамайтын жұмысымды жасамайтын едім. Егер әке шешем осы отбасына тұрмысқа шық демегенде мен қазір ми ашу, ата-енені қабылдай алмау деген проблема менде болмас еді. Немесе менің әкем біздің отбасында қыздардан гөрі ұлдарды жақсы көрді. Немесе менің анам менен гөрі сіңілімді қатты жақсы көрді. Үнемі соны еркелетті деген сияқты, сондай сізде кішкентай ой, әттеген-ай деген сияқты сезімдер болатын болса, оның өзі әке шешені толыққанды қабылдамау деген сөз. Сіз не істейсіз? Қолыңызға бір блокнотты аласыз, өзіңіздің арман, мақсат, шүкіршілік, немесе бір өзіңіздің қуанышты, ғажап сәттеріңізді жазатын қолыңызға блокнотты аласыз. Соның ең бірінші бетін ашасыз, немесе ең соңғы бетін ашасыз да, әкеңізге арнап бір бет шүкіршілік жазасыз, анаңызға арнап бір бет. Енді ол шүкіршілікті сіз қалай жазасыз? Сіз ес білген сәттен бастап, дәл қазір сіз қаншадасыз? Сол жасқа дейін сіз анаңызға қандай алғыс айта алар едіңіз? Сіз блокнотты аласыз да, алғыс хатты жазып болғаннан кейін ең соңына былай жазасыз. Құрметті ана, именно сіз менің анам екеніне шүкіршілік айтамын. Маған өмір сыйлағаныңызға рахмет. Мені өсіріп жетелегеніңізге рахмет. Менің Аллах тағалаға және өмірге, сізге деген алғысым шексіз. Әкеңізге де дәл осы сөздерді қайталап жазасыз. Негізі уақытыңыз болса, бір ғана бет емес, әкеге алғысты 7 бет, анаға алғысты 7 бет жазған жақсы, Не важно, не жазасыз, қандай сөздер жазасыз, нені есіңізге түсіресіз, ең бастысы алғыс хат жазу. Сіз жазып болдыңыз ғой, енді бір стакан суды ішесіз, ыңғайланып отырып аласыз, ыңғайланып отырып болғаннан кейін көзіңізді жұмасыз, сосын барып терең 3 рет тыныс аласыз,
әкеңіз бен шешеңізді көз алдыңызға елестетіп, өміріңіздегі дәптер бетіне түсірген барлық моменттерді дәл прям қазір болып жатқандай көзіңізге елестетіп, жүрекпен сезінесіз. Және де осы барлық ситуацияға алғыс айтып, соның барлығын мына миыңызға алып кеп қондырып қоясыз. Яғни жүрекпен сезіну және де оны ойға апарып миға егу өте маңызды. Сезім мен ой міндетті түрде біздің ертеңгі күннің іс-әрекеті, иә? Мінекей осындай оп-оңай техника. Сіз осы техниканы жасау арқылы өміріңіздегі ақша потогын аша аласыз. Және де бақытты әйел боласыз. Қоршаған ортамен қарым-қатынасты жақсарта аласыз. Өзіңізге деген самооценка артады. Және де гармониямен өмір сүресіз. Мінекей керемет емес пе? Бір ғана техника сіздің өміріңіздегі 5 проблеманы шешіп береді. Техника осы техниканы жасап болып, маған міндетті түрде Инстаграм парақшама директке кері байланысқа шығыңыз. Дальше сізге не істеу керектігін айтамын. Ендеше алтыным, сәтті